Сәлем достар, қалайсыздар? Біз сіздермен өткен сабақта бірінші нервті талқылаған болатынбыз, нервус альфакториус. Сіздерге уәде еткендей, бүгін екінші сабақты талқылаймыз. Бұл бізде нервус оптикус. Ескерте кететін бір жайт, нервус оптикус пен нервус офтальмикус екеуін шатастырмауымыз қажет. Себебі нервус офтальмикус бұл үшкіл нервтің, нервус тригеминустың бір тармағы ғана. Ал көру нерві деген кезде нервус офтальмикус емес, нервус оптикус туралы ойлап тұруымыз қажет. Мына суретке қарасаңыздар, қызыл түспен белгіленген бұл оң жақтағы, ал жасыл түспен белгіленген бұл сол жақтағы көруді қабылдайтын бөліктер. Жалпы көруді қабылдау үшін бізде рецепторлар қажет. Біз рецепторлар арқылы сыртта көрген заттарымызды қабылдап алып, оны нервтік импульстерге айналдырып, көру орталығы шүйдеге қарай жіберуіміз қажет. Ендеше осы жол қалай өтеді сіздермен талқылаймыз. Ең алдымен мына кішкентай бөлікке қарауларыңызды өтінемін. Ең алдымен мына жерде құтышалар мен таяқшалар болады. Құтышалар мен таяқшалар көздің тор қабатында орналасқан. Егер көздің анатомиясына тоқталатын болсаңыз, ол менің каналымда видео бар, соған бір көріп қарап шықсаңыздар болады. Сол көздің тор қабатында құтышалар мен таяқшалар орналасады. Олар көруге жауап беретін рецепторлар. Олар көруді қабылдап алды рецепторлармен, одан кейін биполярлы нейрондарға өткізеді. Мына жерде биполярлы нейрондар. Олар оны көру импульсіне қарай өткізеді. Және үшінші нейронымыз бұл ганглиозды нейрондар. Осы үш құрылым арқылы біз сырттан көрген затымызды рецепторлар арқылы қабылдап, оны нервтік импульске айналдырамыз. Яғни сырттан жарық келіп түсті, оң жақтан да сол жақтан да келіп түсті. Көз ішінде олар қиылыс жасайды. Мінекей көріп тұрсыздар, иә? Көз ішінде өзара қиылыс жасайды. Және олар ары қарай хиазма оптикусқа келеді. Мына жеріміз хиазма оптикус деп аталады. Хиазма оптикуста оң жақтан келген жарық сол жаққа, ал сол жақтан келген жарық оң жаққа өтеді. Осы жарық өтетін жолдарды трактус оптикус деп атаймыз. Бұл жерде бір ерекшелік, біздің сол көзіміз қабылдаған жарықты мидың оң жақ бөлігі, ал оң жағымыз қабылдаған жарықты мидың сол жақ бөлігі анализ жасайтын болады. Яғни осы хиазма оптикумға келген кезде олар екі жаққа қарай бөлініп өтуіне байланысты. Трактус оптикум арқылы осы қабылдаған импульстарымыз жүріп отырады. Және олар өз кезегінде бір тармағын холмикке береді. Мына тұрғанымыз бізде холмик. Оң жақтан да, сол жақтан да холмикке бір тармағын береді. Себебі бізде холмик өте маңызды құрылым. Бұл жерде холмик өзіне қабылдаған импульстарды Якович ядросына береді. Ал Якович ядросы бұл көз қимылдатуға әсер ететін үшінші, төртінші және алтыншы нервтер осы Якович ядросынан басталады. Осы ядро арқылы олар көзді қимылдататын бұлшықеттерді иннервация жасайтын болады. Ал қалған бөліктеріміз корпус геникалатум латералиге барады. Оң жақта көріп тұрғанымыз корпус геникалатумның атқаратын қызметі біздің кез келген затты көрген кезде сол затты дәл етіп көре алуымыз осы корпус геникалатумның арқасында. Яғни, мысалы біздің көзіміз кез келген фотоаппараттан болсын өте жақсы көреді. Осыған жауап беретін құрылым корпус геникалатум латерали деп аталады. Ал екінші жақта байқасаңыздар, пульвинар талями орналасқан. Пульвинар талями бұл бүкіл сезім орталығы. Яғни біз кез келген бір затты көрсек, мысалы алманы көрсек, немесе бір дәмді тағамды көрсек, біз оны кез келген иіспен байланыстыра аламыз. Мысалы тамақты айтқан кезде, ол тамақтың иісі басқаша немесе иісі тамаша деген сияқты, біз оның иіспен немесе кез келген қимылмен болсын байланыстыра аламыз. Яғни пульвинар талямидің атқаратын қызметі тек қана иіс сезу емес, бүкіл сезім орталықтарының қызметін атқарады. Осыдан ары қарай трактус оптикум арқылы жиналған нерв импульстары шүйдедегі көру орталығына келеді. Осы шүйдедегі көру орталығында біздің қабылдаған рецепторларымыз, нерв импульстарымыз көру анализаторлар арқылы келіп,
осы жерде анализ жасайтын болады. Сіздермен бірге болған Гүлбану Ғаниқызы. Егер бүгінгі видео ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Келесі сабақта біз сіздермен 3-ші нервті талқылайтын боламыз.